Петропавлда тағдырларын жылу электр орталығында қызметпен байланыстырып, отбасымен бір кәсіпорында жұмыс істейтін әулет тұрады. Станцияда еңбек ететін жанұя мүшелеріне кәсіпорынның ең жауапты жұмысы артылған. Ата салған сара жолды жалғастырған отбасы жайлы тілшіміз Ақмаржан Қайсарқызы жалғастырсын. Александр Тегай Петропавл жылу электр орталығында 33 жыл жұмыс істеп келеді. Еңбек жолын қазандық цехының қарапайым машинисі болып бастаған ол, қазір қазандық цехына қызмет көрсететін ауысымдардың біріне басшылық етеді. Оның қарамағында әр секунд сайын станцияның ең күрделі жабдықтарының жұмысын бақылап отыратын 15 маман бар. Александрдың бұл салаға келуі де кездейсоқ емес. Әкесі ерді Тегайда бар ғұмырын осы салаға арнаған екен. Бала күннен станцияның жұмысын көрген ол әкесін жалғауды жөн көрген. Александр жылу электр орталығындағы жұмыс жағдайлары адамның мінезіне өшпес із қалдыратынын айтады. Жұмыс барысында түрлі жағдайлар болып жатады. Төтенше оқиғалар да туындауы мүмкін. Бірақ ақауды бірден реттеуге тырысамыз. Ең бастысы бір тұтас ұжым қалыптастыра білдік. Жүктелген қызметтік міндеттерімізге аса жауапкершілікпен қараймыз. Александр Тегай қиындығы мен қызығы қатар жүретін кәсібін жанына серік қылғанына еш өкінбейтінін айтады. Жолдасының ісіне деген қызығушылығын жұбайы Татьяна да жақсы түсінеді. Өйткені өзі де осыдан 20 жыл бұрын отағасының жанына келіп, станциядағы жұмысқа қуана кірісіпті. Осы жылдар ішінде отанасы жылу электр орталығында түрлі қызметте болған. Бастапқыда үлкен нысанның тазалығына жауапты болған ол, бүгінде білікті маманға айналды. Менің міндетіме турбиналар үшін сутегі өндіруге арналған электролиздік қондырғыларды қосып өшіру кіреді. Осының барлығын өзім қадағалаймын. Қажет болған жағдайда электр қуатын қосу азайтуға да жауаптымын. Міндеттерімнің маңыздылығын түсінемін. Әрине, кей жерлерде қауіппен бетпе-бет келетін жағдайлар да болады. Қайткенмен тікелей электр энергиясымен жұмыс жасаудамыз. Ерлі зайыптылар балаларының мамандық таңдауына еш араласпағанымен ұлдары Евгений де атанасының жолын қуып бүгінде кәсіпорында еңбек етуде. Тегай отбасының кенжесі қызметіндегі біліктілігімен ерекшеленіп үлгерген әріптестері де бұл саланың қырсырын меңгеріп 11 жыл бойы еңбек етіп жүрген маманның қабілетін жоғары бағалайды. Өйткені станциядағы қарапайым дәнекелі өтіктері, бүйірлік кескіштер, бұрандылардың өзі Евгенийдің білікті қолдарында автоматика мен күрделі құрылғыларға керемет әсер ететін ерекше құралдарға айналады екен. Біз электр құрылғыларының жұмыс істеп тұруына жауаптымыз. Оның автоматты түрде жұмыс істеуі үшін жалпы станция бойынша қолдау көрсетеміз. Менің ойымша бүгінде электриктер сұранысқа ие. Өйткені кәсіпорын үлкен, жұмысы да жауапты. Мен бала күнімнен әкеме қолғабыс болып, электроника бойынша көмектесетінмін. Тегай отбасы бір ұжымдағы қызмет шаңырағымызда береке бірліктің орнауына зор ықпал етті дейді. Ал кешкі ас уақытында дастархан басына жиналып, станцияда өткен жұмыс күнін талқылау өнегелі жанұяның дәстүріне айналыпты. Өйткені бұл жандардың алдында тұтас шаһарға қуат беру сияқты жауапты міндет тұр. Ақтоты Жұмабек, Ақмаржан Қайсарқызы, Инна Лопатка, Вадим Зинеевич, Андрей Масан, КТК, Петропавлдан.